Шығыс Қазақстан облысы коронавирустың таралу көрсеткіші бойынша қызыл аймаққа енуіне байланысты өңірдің бас санитар дәрігері жаңа қаулы жариялаған болатын. Құжатқа сәйкес мектеп оқушылары қайтадан онлайн оқу жүйесіне көшті. Штаттық негізде тек 9-11 сынып оқушылары білім алуда. Індеттің таралуының алдын алу үшін мектеп оқушыларының басым бөлігі екпе алып үлгерген. Дегенмен жағдайдың күрт өзгеруі қайтадан қашықтықтан оқытуға келді. Қаулыға сай білім беруді жалғастырып жатқан орталықтың бірі Өскемендегі нөмірі 16-шы орта мектеп. Өздеріңіз біліп отырсыздар, коронавирустық індеттің жаңағы көптеп таралуына, жаңа штамптардың басталуына. Сол себепті біздің мектеп кеше күннен бастап жаңағы қаулыға сәйкес жаңағы онлайн режимге көшті. Бірақ дегенмен де 9-11 сыныптар штаттық режимде білім алып жатыр. Бұл штаттық режимде білім алып жатқан оқушылардың барлығы жаңағы вакцинадан өтті деп айтуымызға болады. Себебі бізде 12-17 жас аралығындағы мектеп оқушылары 448, осының 414 оқушысы толығымен вакцинадан өтті. Қалған 34 оқушымыз әртүрлі себептерге байланысты метапрот қағаздары, анықтама қағаздары қолдарында бар. Сол себептен ол балалар жаңағы метапрот болып есептелініп отыр. Штаттық режимде білім алушылар түгел дерлік екпе алған оқушылар. Айта кететін тағы бір жайт, кәмелетке толмағандардың вакцинациялау паспорты ата-аналардың ЕКОФ құжаттар тізімінде тіркеледі. Вакцинация паспорты бойынша енді бұл жерде мега ЕКОФ деген арнайы жаңағы халыққа әлеуметтік көмек көрсету бойынша жаңағы орталықта портал арқылы тіркеледі екен. Бұл жерде әр оқушы өзі кіре алмайды, не мұғалім өзі де кіре алмайды, тек қана ата-аналары кіре алады. Ата-аналарының телефондарына SMS хабарлама келеді. Сол SMS хабарлама арқылы олар балаларының иындарын, яғни жасы иындарын тіркеп, сол бойынша балаларының вакцинация алған паспорттарын шығарып алуларына мүмкіндіктері бар. Себебі білесіздер, 18 жасқа дейінгі балалардың барлығы бұлар жаңағы заңды өкілдері, ата-аналары болып табылады, немесе қамқоршылары болып табылады. Сол заңды өкілдері арқылы мега ЕКОФ-тан тіркеліп өздерінің паспорттарын көрулеріне рұқсат қазіргі күнде портал арқылы рұқсат берілген. Саялы Қуанышқызы 3-ші сыныптың 3-ші 90-ын үйде жалғастырып жатқан оқушының бірі. Карантиннің бастапқы кезінде емес, онлайн оқудың қыр-сырына қанығып қалдық дейді анасы. Мектеп тарапынан да көмек көрсетілген. Қызым 3-ші сыныбында оқиды осы мектепте. Енді елімізде жайлап отырған індетке байланысты, қазір міне 3-ші 90-да біз қайтадан карантинге түсіп, балалар өзінің сабағын Zoom арқылы өткізіп жатыр. Күнделікті уақытыменен балалар сабақты Zoom арқылы өткізеді. Енді өзім жалғыз басты ана болғандықтан мектептің тарапынан бізге көмек ретінде қызыма ноутбук берілді. Көп-көп рахметімді айтамын. Интернет желісі барлығы бар. Балам санитарлық талапқа сай үйде отырып Zoom арқылы сабағын күнделікті өтіп жатыр. Бүгінде 9-11 сынып оқушыларынан бөлек мектептердегі шағын орталықтар мен мектеп алды даярлық сыныптарда штаттық режимде барлық талаптарды сақтай отырып жұмыстарын жалғастыруда. Назирада Қасқа Тортыбаев, Алтай Ақпарат.